Төлем қабілеттігін қалпына келтіру немесе сот арқылы банкроттық рәсімін қолдану туралы заңына сәйкес ағымдағы жылдың наурыз айынан бері 1428 арыз түсіп, оның 391-і қанағаттандырылған. Бұл шамамен 643 миллион теңгені құрап отыр. Осы орайда қарызсыз қоғам жобасы аясында халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру көзделуде. 5 ақпаннан басталған дәрістер ақысыз, апта бойында жалғасады. Ол үшін қаржы саласының шелігін шағып, майын ішкен мамандар қаржылық тәуелсіздік, отбасылық бюджет жайлы айтады. 5 ақпаннан басталған дәрістер ақысыз, апта бойында жалғасады. Ол үшін қаржы саласының мамандары қаржылық тәуелсіздік, отбасылық бюджет аудиті, шығындарды басқару, қаржылық жоспарлауды үйрену, ыңғайлы шартта несие таңдау, депозиттердің әртүрлі шарттармен танысу үйретеді. Сондай-ақ жеке тұлғалардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіруге сот арқылы немесе соттан тыс банкроттық рәсімін қолдануда көмек бермек. Қаржы сарапшыларынан жеке кеңес алуға да мүмкіндік бар. Айта кетейік, тренингке қатысушының қалауы бойынша кәсібін бастауға мемлекеттік грант және несиелік бағдарламалар бойынша бизнес жоспар құруға да тәлімгерлік жасалады. Бүгінгі таңда осы заң арқылы қолдануға болады. Және де ЕГОВ портал арқылы біз қолдау деген программаға өздерінің арыздарын беруге хабарлаймыз. Бүгінгі таңда интернет ғаламторда, интернет ресурстарда көптеген ақпарат бар. Және де одан бөлек біз өзіміздің инстаграм парақшаларымызда осы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз.